Қайырлы күн, құрметті достар. Енді Тахир Якупов фестиваліне қадар бұл язманы яздырман дегенім, шүнкі біріншіден фестиваль қазірлік білен үш бік көп тығыз, екіншіден енді бүйік жершебізнің рухын ендейдір үшекі әйбірлер білен жүретасы келіне, енді лекен шоңа да қарамастан яздырыға керек деп таптым. Аңлатып ситуацияны енді бәлкі көпләрегіз көргендір, ешіткендір, қарқалда мен айткен кіші жоқ. Мен өзім кішіден ғана білдім бұл ситуацияның барлығын. Бақсам, біз 7 май күні Ақшарлақ редакциясында төңірек үстел уақытында аралашқан уақытта кірген біздің менім бір фразам. Шушы фразаны матрон айтып, екі яқтан секундында қалдырмайынша кесіп алып, қайбір кішілер, деп айтайық енді, көтеріп, мені қарсы нендейдір кампания ұйыстыралар. Ансаларының, шаларының мотивларын мен білмеймін, аларының тілекларын һәм мақсатларын да білмеймін, нәтижеде нәрсе келіп шығар. Әлі Түгәрәк үстелде Татар радиосының музыкаль мұхарриры Алсуы бар еді, Тәртип радиосының баш мұхарриры Резали Исмағилевы бар еді, Илфар Каримов бар еді Бұлғар радиосынан. Біз шушы Түгәрәк үстел уақытында радионың, милли радиоларының проблемалары, аларының келешегі, аларының язмышы һәм аларының тыңлаушылары турында фикер алышты. Һәм инде шушы фикер алышуда журналистның, Ақшарлақ журналистының бір сұрауы болды, не үшін ұзын форматлы тапшырулар бары тек китапта һәм тәртіпте генә чыга дигән сұрау булды. Һәм әлеге сұрауға мин аныклап җавап бирдем. Ни өчен? Чөнки коммерция радиоларында иң беренче максат ул коммерция кирәм алу. Реклама бирүчеләрдән акчалар алу. Реклама бирүчегә кем кирәк? Реклама бирүчегә кирәк күп кремле, машина ала торган, көн саен ресторанга, яисә кибеткә бара ала торган кешеләр. Ә инде алар, андый кешеләр радионы бу официаль ресми факт, средняя прослушиваемость радио урщает кенде. Еще минута на лоб 15 минут тахатли. А когда я тебе так шуру, на шуше жиде сигас 10 минут чине кстрал мисини кен, и мэк сигас так шуру, на им долгата ва там ламера. Не иса башин там ламера, иса охран там ламера. Шума куре миниттем. А когда я там лавши шуше ксалар гаси ишми кен, 15 минут гаси ишми кен, заграв там ли кен, иса кену буги там ли кен, улы инди мэк, я пенсионер кеше, я иса инди оскарым, я иса социал, я там не оплан ба нишлер. Кызланышка паршы, деп айтты мен аннан соң. Андай кешеләр безнең реклам бирүчеләргә кыйммәтле түгел. Шуңа күрә тапшыруларның узыннары, 2-3 сәгатьлек тапшырулар, 2-3 сәгатьлек аудиокитаплар һәм аудиоәсәрләр чыга китап радиосында дип аңлаттым. Кызганычка каршы Ақшарлақ редакциясыннан алынган бу видео 2 яктан да киселгән, шушы уртасыннан кисеп алынган. Һәм мин шушы уртасыннан кисеп алынган фрагмент буенча миңа ниндидер кешеләр яла ягалар, һәм инде ниндидер методично ұйыштырылған хейт кампаниялық баралар. Яғни, мәселен, ол суткасын тәуліктен тәулікке, ертеңгі сағат 10-да қойы екен, екінші күні сағат 10-да ол шушу мен тұрындағы стористарыны яңарта, әм бірдене құйын 5-шар, 6-шар, 7-шарыны қойы деп еттілер мен әмін өзінің көргенімен құрбәтті. Һәм инде шушы өзінің хейт кампаниясына шақыра кішілеріні, блогерларыны, жыршыларыны, алып барушыларыны, һәм инде аудиториясы көп болған кішілеріні. Енді болмағаштың жыршылар да, олып барушылар да қушылмағаштын, енді башқа аккаунттарға көшті деп аңлайым мен бұл хейт кампания. Һәм енді блогерлар, нендейдір ябық аккаунтлар, мен кіре алмай тұрған, мен білмей тұрған аккаунтлардан менің тұрында күн сайын мені жіберәлер сканнар, скриннар. Сені анда сөгәләр, сені анда қарғилар, һәм сені анда атылар, һәм сені ғапутынырге шақыралар. Әгер де енді мен еткен сөзлер кімнің де болса жүрегіне тиген екен, мені бит қызғаныш. Әрбәтті, ләкин менің әйтесі келген сөзім кешкене де кімні де болса рәнжету үзінен төгіледі. Біріншіден, бұл Түгәрәк үстел, бұл фикір алушы һәм проблемаларын хәл ету. Бұл бір нені де әңгәме де, интервью да, яисе Алмаз Мирғаязовның фикірі де түгіл. Барығызға да есенек саулып тілейм. Зинһар үшін китап радиосын тыңдағыз, чөнки анда үлкеннәр үшін де, балалар үшін де, пенсионерлар үшін де, һәм студентлар үшін де тапшырулар бар. Китаплар, жырлар, тәулік әйләнәсе. Біздің YouTube каналыбыз бар, біздің Telegram каналыбыз бар, бар біздің ВКонтакте де біздің аккаунтыбыз, һәм башқа социаль фильтрлерде шулай біздің белән бергә булабыз.